Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі видеомыз бұл сабақ емес. Бұл доктор Стэн Экберг деген американдық холистик доктордың қан қысымы жайындағы лекциясының қазақша аудармасы. Қазіргі кезде Қазақстанда мына доктор Эрик Берг деген, ол да холистик медикал доктор. Сол кісінің лекцияларын түгел емес, енді орысшаға аударып, соны тыңдайды екен. Мен осы орайда айтып өткім келетіні, мен ағылшын тілі сабақтарын осы каналда не үшін қоя бастадым? Ол себебі біздің қазақ тіліндегі аудитория осындай өте пайдалы көптеген ағылшын тіліндегі ресурстарды өздері тікелей ағылшыншаны үйреніп алып, өздері тікелей қол жеткізсе деген мақсат болған. Сол мақсатпенен ағылшын тілі сабақтарын қоя бастадым. Мен әлі де сол айтатыным, қазақ тілді аудиториядағы кісілер, балалар болсын, үлкендер болсын, ағылшын тілін үйренуге тырысса дұрыс болады. Және ол сол түпнұсқадағы, оригиналдағы, яғни ағылшын тіліндегі өте көптеген пайдалы ресурстарға өздері қол жеткізсе, тікелей, кез келген кезде, өздеріне қажет кезде, тек аударған нәрселерге ғана қол жеткізбей, соларды ғана қарап шектелмей, тікелей өздері тыңдап, үйде отырып, компьютер ашып, кез келген кезде оқи алатын, тыңдай алатын болса деген мақсат. Ал енді доктор Эрик Берг және доктор Стэн Экберг деген кісілер, бұлар кәдімгі медицинамен айналыспайды. Кәдімгі медицинада адамның ауырған, науқастанған жерін сол жерде қарап емдейді. Ал holistic medicine деген не? Бұл медицина түрінде адамды бүтіндей тұлға ретінде қарайды. Осы суретте біз body, soul, mind деген үш сөздің тепе-теңде ұстап тұрғанын байқаймыз. Холистик медицинада body деген мысалы нені білдіреді? Организм, дене, ағза, soul, рухани жан дүние, mind, ақыл, сана, парасатты білдіреді. Осы холистик медицинада адамға ем ұсынбас бұрын адамның осы организмінде, физиологиялық денесінде қандай да бір ақаулар бар ма екен, рухани жан дүниесінде эмоциялық күйзелістер бар ма екен, немесе ақыл парасатында қандай да бір ауытқу бар ма екен, соның барлығын тексеріп, қарап, содан кейін барып табиғи түрде оны түзеуге тырысады. Олай болса, бастаймыз. Қан қысымының қалыпты деңгейі қандай көрсеткіште болады? Қан қысымынан зардап шегетін кісілер оны біледі. Мына суретте 120-80 қалыпты деңгей. Осы 120 деген систолик қан қысымы, ол жүрек соғып тұрған кездегі қан қысымы. Төменгі сан ол диастолик көрсеткіш, екінші сан деп аталады, немесе ол қан соққан, жүрек соққаннан кейін екінші рет соққанға дейінгі жүректің қалыптағы кездегі қан қысымы. Ал енді қан қысымы неме өзгеріп тұрады. Мысалы, қан қысымын өлшесеңіз, бір 5-10 минуттан кейін тағы бір өлшесеңіз, сол алдындағы көрсеткен тур сол сандарды кішкене өзгеріп тұруы мүмкін, өйткені ол қанның құрамындағы әртүрлі нәрселердің айдалып тұруына байланысты. Қан қысымының категориялары, бұл жерде 5 категория. Қалыпты деңгейден бастап, гипертониялық дағдарысқа дейін. Қалыпты деңгейде 120-да 80 деп айттық. Көтеріңкі деңгей 120-дан асса 80
120-дан 129-ға дейін және 80. Жоғары қан қысымы бірінші кезең, ол мынандай көрсеткіштер: 130-дан жоғары қарай 80-89. Жоғары қан қысымының екінші кезеңі 140-ға келсе және одан асса, ал төменгі көрсеткіш 90 немесе одан жоғары. Ең соңында міне гипертониялық дағдарыс 180-ге жетсе, одан асса, ол кризис. Ол кезде дәрігерге жедел жүгіну керек. Ол гипертониялық дағдарысқа жеткізбей, негізі мына қалыпты жағдайдан көтерілсе, міне 120-дан асып бар жатса, адамның басы ауырады. Сол кезде адам өзі ойлана бастау керек, бұл қан қысымыны неден болып жатыр. Соны бастап тексерте бастауға болады, гипертониялық дағдарысқа жеткізбей ақ. Осы категориялары бұл американдық жүрек емдеу және инсульт емдеу ассоциациясының ресми парақшасы. Міне ағылшын тіліндегі түпнұсқасы, мен үстінде қазақша аудармасын жазған. Бұл жерден біз қан тамырларының әртүрлі бейнелерін көріп тұрмыз. Мына жерде normal artery дейді, ол әдеттегі сау артерия. Қалыпты жағдайдағы артерия, қабырғалары таза, қан ондай артериялардан кедергісіз өтіп жатыр. Ал мұнда жіңішкерген артерия, жіңішкерген себебі бұл жерде депозиттер тұрып қалған. Ол депозиттер неден тұрады? Олар кейде кальцийдің депозиттері болуы мүмкін. Көбінесе холестерин дейді меніңше. Сол холестериндер тұрып қалады. Дәрігерлер неге тоңғақ майды көп қолданбау керек деп айтады? Өйткені тоңғақ майда құрамында холестерин көп болады. Ол холестериндер осылай тұрып қалатын әдеті бар қан тамырларына. Және де темекі шегу де осындай депозиттердің көптеп тұруына жағдай жасайды. Темекі шегу сонымен қатар қанның қойылуына да жағдай жасайды. Ал қан қойылса, қан айналымы баяулайды. Мына жерде нашар жағдай қан тамырының қабырғасында айнала депозит тұрып қалған. Сондықтан қанның жолы өте жіңішкерген. Мысалы, қан қою болған жағдайда, тромболар болған жағдайда, осындай жіңішке жерлерден қан өтпей қалса, кептеліп қалса, ал ондай жерлер, мысалы, миға кететін жолда болса, инсульт болады. Ал жүрекке кететін жолда болса, инфаркт болдырады. Оны бәріміз білеміз. Мына жерде қалыпты жағдайдағы қан тамыры, қалыпты көлемдегі қан кедергісіз өтіп, ол ешқандай да кедергісіз қалыпты қан қысымы болады. Ал енді қалыпты жағдайда, қалыпты көлемдегі қан мөлшері сол жіңішкерген тамырдан өтетін болса, онда қан қысымы жоғарылайды. Өйткені қан тамырының қабырғасына міне күш келеді. Мысалы, өмірде біз трубалар жарылып кетті деп айтамыз ғой. Өйткені ол жерге ондай трубаларда напор көп берілген, трубалар ұстай алатын мөлшерден көп жіберілген. Сондықтан соған шыдас бермей трубалар жарылып кетеді. Сияқты осы қан тамырларына да қанның көлемі көп болса, өтуіне қан тамырының қабырғасына күш келеді деген сөз. Соны өлшеуді қан қысымын өлшеу, сол қан тамырына келетін күшті өлшеу деген сөз. Міне гипертониялық дағдарыс, алдында беттен көргенбіз. Гипертониялық дағдарыс ол не? Ол қан қысымы 180-ге жетсе, одан асса, 180-де 90 болса, ол инсультқа соқтыруға мүмкін, қайталана берсе.
көздердің тамырларының, көз айналасындағы тамырлардың зақымдануына күш келіп, және жүректің кеңеюіне соқтыруы мүмкін. Жүрек кеңейсе, ол қанды дұрыс айдай алмай қалады. Жүрек, басқа да қан тамырлары және бүйректің де дәл солай зақымдануына соқтырады. Мына беттегі бейне сол американдық Майо клиника больницасының парақшасы. Бұл жерде бәрі қазақшаға аударылған. Осы артерияның сіңішкеруіне байланысты, қан қысымының жоғарылауына байланысты тудыратын денедегі проблемалар бастан аяқ жазылған. Өздеріңіз оқып алуларыңызға болады. Ал енді қан қысымын қалыпты жағдайда ұстау үшін не жасау керек? Ең бірінші, артық салмақтан арылыңыз және іштің майын бақылаңыз дейді. Бұл өте жиі естілетін кеңес, бірақ бұл неліктен пайдалы? Бұл кісі бұны іштің майы деструктивті, атап айтқанда инсулинге төзімділіктің нәтижесі болып табылады дейді. Инсулинге төзімділікті біз айтқанда, ол диабетті біз ойлаймыз, бірақ бұл инсулинге төзімділіктің жоғарылығы тек диабетті тудырмайды, сонымен қатар басқа да көптеген өте күрделі ауруларға әкеп соқтырады. Сондықтан инсулинді өлшету керек. Егер оған төзімділік жоғары болса, төмендетуге тырысу керек. Ал оны төмендетудің бірден бір тиімді жолы көмірсутекті тағамдарды аз қолданып, мезгіл-мезгіл ашығу жасау керек. Оны интервалды ашығу деп те атайды, және кето диета. Осы кето деген диета бар. Ол диетада көмірсутекті тағамдарды, яғни ұннан, әсіресе ағыннан жасалған өнімдерді аз қолдану керек. Қант қосқан тағамдарды шектеу керек, немесе мүлдем қолданбау керек. Мысалы, біз қант қосқан тағамдарды, тәтті нәрселерді жесек, біраздан кейін, кішкенеден кейін тағы да тамақ жегіміз келіп тұрады. Ал енді осы кето немесе көмірсутегі аз тамақтарды ішсек, біздің ұзақ уақыт аш сезінбей жүруімізге жағдай жасайды. Тоқ сезініп жүреміз ұзақта уақыт. Соның нәтижесінде тамақты аз жейміз, соның нәтижесінде салмақты тастаймыз, соның нәтижесінде қан қысымын төмендетуге болады. Ал енді салмақты тастау бұл қан қысымын төмендетуге тікелей салмаққа қатысты емес, бірақ сол салмақты қосуға жасап отқан жағдайлар, факторлар, демек қан қысымын көтеруге де жағдай жасап отыр деген сөз. Екінші не жасау керек? Жаттығу жасау керек. Дене жаттығуларын үнемі жасап отырыңыз дейді. Үнемі жасап отыру деген ол бір апта жасап, бір ай қойып кетіп, немесе 10 күн жасап, 2 ай қойып кету емес. Бұны үнемі тұрақты түрде аптасына 2 рет немесе 3 рет жасап тұру керек. Жаттығу ол біздің денемізде қан айналымын жақсартатын бәріміз өте жақсы білеміз. Қан айналымы жақсарды деген сөз біздің бүкіл денемізге бүкіл денеміз оттегімен жақсы қамтамасыз етілді деген сөз. Сонымен қатар жаттығу бұл миға арналған ең басты стимулятор екен. Ал ми бізді басқарып тұрады. Күні бойы, күн сайын әрбір қызметімізді реттеп басқарып тұрады ғой. Сол үшін біз миымызға көмектессек, ми біз өзімізге жақсы көмектеседі. Әсіресе мына frontal lobe дейді, мидың алдыңғы жағындағы бөлігі жаттығу жасағанда әсіресе белсендіріледі. Ал бұл бізде денемізде стресске қарсы жақсы көмектеседі. Ал стресс деген ол жақсы нәрсе, аздаған мөлшерде, қысқа уақытта стресс пайдалы, бірақ ол ұзақ уақытта созылмалы түрде стресс болса, ол зиян. Стресс гормондары, әсіресе кортизол, дене салмақтың өсуіне, артық салмақтың болуына, қан қысымының жоғарылауына, осы біздің бүгінгі тема
және де сонымен қатар бұлшықет, тері, сүйек барлығына кері әсер етеді. Сондықтан сол жаттығу арқылы біз мына маңдайдың алдыңғы жағын стимуляция жасау арқылы стрессті тежеуге көмектесеміз. Стрессті тежесек, онда қан қысымын қалыпта ұстауға көмектеседі. Тағы не жасау керек? Ол өзіңіз ішетін алкоголь мөлшерін шектеңіз. Орташа алкоголь ішімдіктер көмектесуі мүмкін. Мысалы, бір стакан әйелдер үшін бір стакан шарап, ер адамдар үшін 2 стакан шарап, сол орташа болып есептеледі. Ол неге көмектесуі мүмкін? Ол бұлшықеттердің босаңсуына, сонымен стресске қарсы демалуға көмектесуі мүмкін. Ал одан асып кетсе, ол зиян бола бастайды. Әсіресе бауыр алкоголды сүзгіден өткізу үшін көбірек күш жұмсайды. Тағы да не жасау керек? 4-шіден темекіні тастаңыз дейді. Бұл да әбден жаттанды болған кеңес. Бірақ бұл кеңес өте маңызды, оны жасау керек. Әрбір темекі шегу қан қысымын жоғарылатады дейді. Ол қалай жоғарылатады? Міне O2 оксигеннің оттегінің химиялық формуласы. Осы оттегіні біз өкпе арқылы жұтқанда қанның қызыл түйіршіктеріне оттегі жетіп, гемоглобиндермен байланысады. Сол гемоглобиндермен оттегі байланысқаннан кейін гемоглобин біздің организмімізді оттегіменен қамтамасыз етеді. Ал енді темекі шеккенде, адам темекі жұтқан кезде, міне түтіннің формуласы карбон моноксид, осы CO. Жұтқан кезде бұл карбон моноксид сол оттегіменен гемоглобиннің байланысуына бөгет жасайды. Сол кедергінің салдарынан гемоглобиндер біздің организмімізді жеткілікті түрде оттегімен қамтамасыз ете алмай қалады. Сол жетіспеген оттегіні толтыру үшін адам денесі өзі артығырақ жұмыс істейді. Артығырақ жұмыс істегенде қанды көбірек айдайды, және соның салдарынан қан қысымы да жоғарылайды. Мысалы, адамдар кейде темекі шеккенде бастары ауырып, немесе бастары айналады, немесе тіптен жүректері айналуы мүмкін. Ол сол денеге оттегі жетіспей жатыр деген сөз. Сонымен қатар карбон моноксидтан басқа карбон диоксид деген бар. Ол біз күнделікті бетпе-бет кездесетін, бірақ көзге көрінбейтін машиналардан шығатын түтін. Сол карбон диоксидтан да абайлау керек. Оталып тұрған машинаның артында балалар жүрмеуін қадағалау керек. Балалар емес, тек үлкендер де жүрмеу керек. Және де жабық гаражда машинаны ешқашан оталдырмау керек, ешқашан. Сол атап өткен маңызды 4 нәрседен басқа не жасауға болады? Ол кісінің айтуынша тұзды аз қолдануды көбісі солай кеңес береді дейді, бірақ бүйрегі сау, қалыпта істейтін адамдар үшін тұзды аса шектеу қажет емес дейді, өйткені бүйректің өзі тұзды керегінше регуляция жасап тұрады дейді. Бірақ бүйрегінің қызметі бір себептермен бұзылған адамдар болса, оларға тұзды шектеу керек. Ал кофені әлде дискуссия болып жатыр, дебатталар болып жатыр. Оның кофенің қаншалықты қан қысымына әсері бар екенін. Сондықтан әрбір адам өзі байқағысы келсе, кофені ішкеннен кейін, жарым сағаттан кейін қан қысымын өлшеп, өзгеріс жасап жатыр ма, жоқ па, солай байқауға болады дейді. Ал келесі стрессті азайту керек деп көбісі кеңес беретін болса, бұл кісі стресстен ешкім қашып құтыла алмайды. Осы заманда сондай, өйткені заман талабы солай болып кеткендіктен, ол стресске жауапты өзгерту керек дейді. Ол стресске қалай қарайтынымызды өзгертуіміз керек. Өзімізді сол стресске стресс деп
жауап бермеуге үйретуіміз керек, тәрбиелеуіміз керек деген кеңес айтады. Қорыта келе айтсақ, доктор Экберг инсулинге төзімділікті тексерту керек дейді. Статистика бойынша көп адамдарда инсулинге төзімділік жоғары, бірақ ол адамдар оны өздері білмейді. Ал оған төзімділік астыртын әртүрлі проблемалар туғызып жатқан болуы мүмкін. Ал енді мына сарымен боялған жерлерде ол доктор Экбергтің кеңесінің біреуі емес. Бұны мен басқа жақтан көріп қалып, осы жерге қосуға ұйғардым. Мынадай демалу әдісін әдетке айналдыру пайдалы дейді. Жаймен 5 санап демді ішке тарту, жаймен 5 санап демді сыртқа шығару, демді мұрынмен, үнсіз, тереңде емес, таязда емес, орташа, қолды ішке қойып, сол дем тартқанда, шығарғанда іштің көтеріліп, басылуын сезіп отырып бірнеше рет қайталауға болады. Қолдарыңызды салқын суға малыңыз, бұл жүректің жиырылу жиілігін төмендетеді. Және аяқтарыңызды 45 градус шамасындағы жылы суға малыңыз, 10 минуттай солай жасасаңыз, қан тамырларының босаңсуына көмектеседі екен. Және де чеснок көмектеседі. Чеснокты мен өзім бір рет жасап, қан қысымым қатты төмендеп кеткен. Содан білем, чеснокты майдалап турап, бір стакан сумен ішіп жіберу керек. Бірақ аш қарынға ішудің қажеті жоқ, меніңше оны тамақ ішкенден кейін ішу керек. Осымен осы кеңестер пайдалы болады деп ойлаймыз. Мұқиятты жасап жүрсеңіздер, жақсы нәтижелер шығуы мүмкін. Әзірге сау болыңыздар. Келесі видеоға дейін.